Man yaxshiman, rahmat. Ikkinchi anaqani o'qidimman barchani. Shu bir haftacha 5 kuncha Instagramda bo'lmaganim uchun va keyin sog'lig'im nozgina yomonligini aytganimdan keyin ko'pchilik, juda ko'pchilik yozibdi. Yaxshi tilaklar bildirib, tezroq tuzalib keting deyishibdi. Men hammasini o'qidim. Rahmat, juda minnatdorman. Qancha ishlar bo'lsa ham, vaqt ajratib, o'sha mehringizdan berganingiz uchun rahmat kattakon. Xudoga shukr, hozir yaxshiman. Ishlarga qaytdik. Hammaga alohida albatta yozib chiqolmadim, lekin hammasini o'qidim. Juda xursandman. Hayotda bo'yingiz baland ekan, adashmasam 1.80. 1.80 juda baland. 1.70 man. Yaxshi bo'lib qoldim, rahmat. Vaziropo. Assalomu alaykum sizga. Video jo'natdim, ko'ringchi, Vaziropo. Qayta prodaljeniy serial yolg'iz qo'ying. Hozir biz o'shani ikkinchi faslini, yolg'iz qo'ying ikkinchi faslini olish jarayonidamiz. Mana syomkalar davom etyapti. Abduvohid aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Kuzatib turibman, syomkalardasiz. Juda xursandman. Yaxshi bo'lib qoldim, rahmat. Taxiyatoshdan salom, salom. Aha, Suleyman. Namangandan salom, Namanganga ham salom. Bayramlar menga rahmat. Assalomu alaykum, aytsam qalaysiz, nuqtin salom, nuqtiga ham salom. Onlarda yaxshi rol ijro etasiz. Kostyumingiz rahmat kattakon. Avropsiz Allah Allah bersin rahmat. Wednesday'ni ko'rdingizmi? Yo'q, mash film ko'rmadim men hali. Lekin ko'rib chiqish niyatim bor. Chunki ungacha hozir ko'rayotgan filmlarim bor, uni ro'yxat hali yetib kelmadi. Men sizga qarash bilan bandman. Rahmat. Nimaga baloqa chiroyli tug'ilib qolgansiz? Xudoga shukr bo'lmasin. U Yamarkand klipini olishga Benkovga borganingizda ko'rdim sizni. Ha. Da, o'sha temsi ham qilganmiz. Yoshim sir. Andizmi sağ bo'ling. Albatta, Avdoxta aka. Albatta taniyman voy. Kuzatib turaman sizni, ijodingizni. Hozir syomkalarda bansiz, yaqinda shifokor haqida film olayotganingizni bilaman. Chaqirasizmi dedim. Tan xolasi ishlaymiz. Alftaxon serial zo'r chiqqan, rahmat. Yo'q qolmasa xursandman. Bugun kelasmi, Vaziropo? Ha, gapiring. Man sizga mana qachon jo'natdim. Ko'rdingizmi? Manga qaragan. Aha, shunday. Vaziropo, bugun o'sha aniq vaqtini aytolmayapman-da. Lekin borishim kerak. Yeah.
Салам алейкум. Мен сізді жақсы көремін, я вас люблю. Спасибо вам. Қарға бақша сөйлен хамеге жоп қайтар батырман. Салам алейкум. Қалай сіз әсен? Күсен сәлім, күскем сәлем. Қарға бақша сөйлеп білесен? Да, білемен. Сәлем көзәл сұрақмады. Бүгін да мал дейсі ма? Йо, бүгін шытамыз. Хайотты ем шынаққа ұстық ойнымсыз. На көпшілік шынаққа сауал беріш адамын шынаққа ма? Шымала қапыз көңа. Секен-секен яқшы боламан сұқтығы шүкір. Мәнім че көпшілік та қазы бұл мұмы бар. Әрбір инсан шамалып чықуатты. Чи яхшимсан, чи яхшима, хазахто яшкор. Это барлиса за подъём. Рахмат, я ще здесь до яхшимсар. Млятизм оказок ми йок. Томохар яхтума, ха, томох, томох, бош, холас. Копчойда, оғрада. Вечене, о, ман, яхшуп калада. Тұрмыш кетші қамысыз, йоқ. Зайна Бұлан қолың бейім сериалда ойнаген екенсіз қазір шыны көріп отырма. Яқында башыланды Зайна Бұлан қолың бейім сериалы. Адашмасам, 45-ті қысым болшы керек. Истанбулдан сол, Истанбул кем, салам. Шахмат біләсіз мұн? Біләман. Сізге оқшаген қыз чықып болса, үйлен орардым. Ойланың, кемсіз ұшап тұрды. Өрқұғы жаңын севасым ел, біз үшінші әке қам кәсіміз. Танымады Измайлы сау болың әнеев мау. Ой, таныдам, аудақты ке. Просты көп оманды. Клип оламыз, геплешейлі сіз білін. Геплешеді кема номерлер қалдырген ма инстаграмды, осы тұрпты. Нұма мама болса, нұма еші болса, ұшы номер білін геплешесіз. Қырғызстаннан салам, сиям саламлар. Ямғыр яғатты, қатты ямғыр яғатты. Бізді ямғыр яғ. Құяш бұл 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 Әйсенем, Дауран әке, салам алейкум, яқшымсыз. Швециядан салам, Швециеге ем салам. Сау болин, идиот, езге омад. Рахмат, рахмат, аудақты әке, құрсамман. Сізі маңге оқшатышады, үшен үшін күз атышады де, қаранге білмәп ма? Сайна Бұлан қолың бейгем сері адан, нечі сері дей болады. Адашмасам 45-ті болшы кере. Қашан келе сені күске білмейм, білмейме кейінгі жыл осы кере. Азыр қайардасыз, сөмкіда. Таджикистаннан салам, сүйем салам. Қарапақтың қай жерінен сіз нүкістен. Бүйкті, нәте бұл аққыда көп епірген мұн, жүді көп епірген мұн. Ха, маң ұқыш ке өзі үлгірауымен қаламан кейін қафа бұл қолышады. Өз қарифер қиямды маң ұқымады естіген нақылар келады. Қафа болыш, көпчілей қафа бұл қолады. Өз үшінші тез ұра ұқыш ке әрекет қолыма. Салам алейкем, яқшымызсыз. Опа, Зайна Бұлан қолың бейім сериалды жүді зор рол ойнекенсіз. Рахмат. Үрқан Қоджадан соғычы келгені рас ма? Бұйыны шақси масала. Келіп тұрасыз ба нүкіске? Нүкіске бір жыл табырмады барып тұраман. Сізі көрсім, Неслиханды көргенде болыман жүді емуғыр есіз.